Испанбұр өзенінің шығыстағы. Сол Амурдың бір жағында Сиямби дейтін тау болған. Сол Сиямби тауының түріктері анау Суровый, жер Суровый, Сібір ғой. Сонан жыл жаққа келеміз деп жаңа Ордыстың бойына келеді. Ордыс, Ордыстың осыңғы ана Қытайдың ішкі Монғолияның астанасының жанында, ішкі Монғолия Кокхот дейді ғой, Кокхот. Кокхоттан батысқа мен бел барып кетім, 150 км жерде. Онда Қытайдар Қытай қолтығы дейді, Қытай қолтығы. Қытай қолтығы. Сонда қыс болмайды. Жері жартасты ма деп ойладым бұрын. Жартас жоқ, бірақ үлкен-үлкен бұлай тау-тау, бұлай адыр-адыр құм, құм таудар болады екен, топырақ таудар. Мен таза құм емес. Жерінде енді бұталар көп өскен, табиғи бұталар. Ал бізге сияқты үлкен қарағай, терек, анау мынау емес, басқадай бұталар көп өскен. Жері жылы. Жоқ, ана ішкі Монғолия. Ішкі Монғолия, Қытайдың жерінде. Сонан қазір жағдайда бір ол енді Қытайдың, мына орталық Қытайды көмірмен қанында отырған негізгі жер сол екен. Сол қазақтардың тұқымы ма? Тұра тұрыңыз, қазірде. Сол жерге бардым деңізші. Сонда әкідер қазақ емес, түріктер ғой. Содан көшіп келеді. Сосын мемлекет құрады. Сосын кейін мемлекет құрып Қытайдармен бірде соғысады, бірде жеңеді, бірде жеңіледі, түсіп-түсіп жүріп ақырында сол ұрпақтары 10,000 тобалар дейміз, тобалар. Тобалар тоба. Мына көшпелі өмірін тастап, малдарын құртып, киіз үйлерін өртіп, Қытайдан дәстүрге кіреді. Қанның тапсырмасы бойынша. Тек бір қызын ала. Жоқ, жоқ. Ең алдымен өзінің қанынан болған. Қан осылайша бұйрық шығарады да осымен кәдімгідей жер еміп, жер еміп, жерімен жұмыс жасап осымен Қытайдан. 10,000. Ол кезде ол мынау 3-4 ғасырдың арасы. 3-4 ғасырда. Сол 10,000 халқымыз қазір мүмкін 100 миллион болған шығар. Қазір 100 миллион болған шығар. Ал енді соларда қазақтың тілі бар ма? Тілі жоқ. Ал енді солардағы енді қызық сұрайын мен. Енді бұрын солардың ішінде керей дейтінді білетінмін, найман бар екенін білетінмін, меркіт дейтін қазақтың тайпалары бар екенін білетінмін. Қоңыраттар бар, қияттар бар. Енді бел барсам, олар кәдімгідей, ана картасына ішкі монғолдар. Монғол әріпімен былайша жазып тастаған. Біздің мысалы міне Сарыағаш ауданы, Сайрам ауданы, немесе Аршалы ауданы деп қоямыз ғой, соғысып Керей ауданы, Найман ауданы, Қоңырат ауданы, Үйсін ауданы, Қаңыл ауданы жатсап. Уй, сендерде 100,000 қағаз бар ма? Бар, әлі өтірік айтасыңдар. Қалайша отыр? Олар бұрынға тиісті емес қой. Дедім, сосын мен университеттің жаңағы проректі ертіп барды, мен үйсіндерге апарамын деп. Бардым, кәдімгідей монғол дели киген, әлгі мына үлкен шапаны бар, таза монғол отыр. Таза монғол. Қомпи. Мен монғол жақсы сөйлеймін ғой. Мен монғол сөйлесем, таңғалады, сіз Қазақстанда келгенде қалайша білдің монғолша сөйлесі деп сөйледі. Біздің айтамын, біздің еліміздің тәртібі қатал. Егер сол елдің тілін білмесең, шетелге шыға алмайсың. Сол үшін мен монғол тілін дайындағын деп қойып отырмын ғой. Сонан мақтан енді жүрген жерінде елің тон көтеріп жүру керек қой. Не деген мықты дайындайды, сізде ешқандай акцент жоқ қой деп таңғалып. Әгі арағын құяды отыр, сосын етін өзі шала отыр. Бір қайнаса болды, жей береді, етін асқан. Ірімшік-мірімшік әндеймдейін, ірімшік-мірімшіктер бізден бірде айырмашты. Дәстүрден көп ұқсас қой бізден. Сон әңгі білесі бұдан істі болса, неге үйсін, сендер қай уақыты келгізіндер? Білмейміз дейді. Айтып, үйсін біз дейді. Айтып, енді оны қаңдығы бәсі, біз қаңдымыз дейді. Қаң дейді, қалада бар екен. Сонда мұны екі қалық керемет араласқан болды. Рашид әд-динде жазады. Рашид әд-динде мынандай түрік тайпалары бар. Мынандай монғол тайпалары бар. Түріктер күшейгенде мемлекет құрғанда бұның барлығы түрік болып кеткен. Енді монғолдар күшейіп Шыңғысхан заманы болғанда бұдан барлығы сол монғолдың қол астына кірген. Ал енді бір ерекшелік сол Шыңғысхан заманында
1200 жылдары, мысалы 1300-ге дейін бұдар ортасына ешқандай аудармашсыз сөйлесіп келген.